Жарты жылдық көрсеткіш бойынша Қамысты ауданының жалпы бюджеті 5 миллиард 918 миллион теңгені құраған. Ауыл шаруашылық көлемінің индексі ұлғайып, өнеркәсіп өнім артуда. Тұрғындардың 92% мемлекеттік бағдарламалармен қоса инфрақұрылымдық нысандарды пайдаланады. Осы және өзге де атқарылған жұмыстар туралы аудан әкімі өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте мәлім етті. Қамысты ауданының ауыл шаруашылығын дамытуға ерекше көңіл бөлінуде. Алтайдың қорытындысы бойынша оның өнімі 2,8 миллиард теңгені құрады. Кәсіпорындардан тартылған қаражаттың негізгі үлесі ауыл шаруашылығы техникасын жаңғыртуға, мал шаруашылығын дамыту мен нарықтық бәсекеге түсуге бағытталған. Биыл көктемде 297,4 мың егіс алқабы игеріліпті. Ауыл шаруашылығы дақылдарының 13 түрі егіледі. Бұл нарықтық бәсекеге түсуге мүмкіндік береді және шаруашылықтағы экономикалық тұрақтылықты қамтамасыз етуге етеді деп жұмыс жасалып жатыр. Ауыл шаруашылығы жалпы өнімінің көлемі бүгінгі күні 2,8 миллиард теңгені құрап отыр. 2024 жылдың жарты жылдықтың қорытындысы бойынша тірі салмақта мал мен құс түрлерінен ет өндіру 1188 тоннаны құрады, сүт өндіру 2113 тонна, жұмыртқа өндіру 436 700 тоннаны құрап отыр. Өткен жылы бұл ауданда су мәселесі өзекті болған, ал биыл жергілікті билік мердігерлермен келісімшарт жасасқан. Нәтижесінде кейбір ауылдардың ортақтандырылған су көзіне қосылуы 90,3% құрап отыр. Былтыр Бестөбе Адаев ауылында су құбырын монтажы жұмыстарын жүргізген жобаға биыл Қарабатыр мен Клочков ауылдарын енгізу жоспарда. Биылғы жылы бізде Адаевка ауылында Содружество 98 жауапкершілік шектеулі серіктестігінің көмегімен арнайы құжаттар дайындалып, конкурс рәсімдер жарияланды. Осы шілде айының соңына дейін жұмыс жүргізетін мердігерді айқындалады деп ойлап отырмыз. Сонымен қатар Бестөбе ауылында да газ тарту жұмыстарына арнайы құжаттар Бестөбе 2 жауапкершілік серіктестігінің көмегімен солардың қаражатымен жасалынды. Енді бүгінгі күні ол құжат экспертизадан өтуде. Экспертизадан өткен жағдайда бұл ауылды да газдандыруға облыстан қаржы сұрайтын боламыз. Сонымен қатар Қарабатыр және Ливановка ауылдарында су тарту мәселесі бойынша бүгінгі күні тұрғын үй Қостанай облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасымен конкурс жарияланып, арнайы құжаттар жобалық сметалық құжаттары дайындалып жатыр. Жалпы ауданда құрылыс жұмыстары да алға басып келеді. Биыл аудандық амбулатория мен 2 фельдшерлік пункт құрылысы басталып, 3 медицина қызметкеріне құны 15 миллион теңгені құрайтын үй салынған болатын. Сондай-ақ былтыр 453,6 миллион теңге болатын Қарабатыр жалпы білім беретін мектебінің жөндеу жұмысы 65% аяқталды. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 127,7% өскен. Ағымдағы жылдың 6 айында жеке кәсіпорындармен 5 миллиард теңге инвестицияланды. Шағын және орта бизнесі дамытуға қатысты біздің ауданымызда осы жылдың бірінші шілдесінде кәсіпкерлік қолдау шеңберінде 107 миллион теңгеге 2 жоба қаржыландырылды. Кәсіпкерлікті қолдау бағдарламалы шеңберінде жұмыс бойынша ағымдағы жылдың соңына дейін 10 жұмыс орнын құру, оның ішінде туризм саласында 8 және 2 орын сауда саласында. Бүгінгі есепті күнге сауда секторында бұл жұмыста орындалып жатыр. Қазіргі күні 7 жұмыс орнына жұмыстанып жатырмыз. Жылдың аяғына шейін 10 жұмыс орны ашылатынына жоспарлап отырмыз. Инвестициялау негізі меншікті және кәсіпорындардың қарыз қаражаттары есебінен жүзеге асырылып жатыр. Бүгінгі күні 817 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Нақты көлем индексі 101,2%. Құрылыс монтаждау жұмыстары өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 982 миллион теңгені немесе 134,3% құрап отыр. Еске салсақ, елімізде мемлекет басшысының тапсырмасымен экономиканың өсімін жеделдету бойынша нақты шаралар қолға алынды. Президент 2029 жылға дейін ұлттық жалпы ішкі өнім үлесін 2 есеге дейін арттыруды тапсырды. Бұл межеге жету үшін Қамыстыда ауқымды жұмыстар атқарылуда. Атқарылады бермек. Ербол Молдасит, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы.